жамандық әшкереленген сайын өледі жақсылық әшкереленген сайын өнеді дүниенің тұтқасы еркекте кілті әйелде сыры данада қызығы балада жақсымен өткен әр күнің жасыңа қосқан жыл болар еліңе қосқан үлесің ұрпаққа кейін жыр болар қиял көп ақиқат біреу осыны білсең ақылыңа тіреу Уақытта байлық бірақ шектеулі асың барда дос жина ақылың барда ес жина еңбегіңнің нанын же халқыңның қамын же балаға он рет айтқанша бір рет көрсет барған үйдің итімен достас ұлымен сырлас тамағын даттама әйелін мақтама тон бітпеске тон бітсе қағу менен тоздырар жаман әйелге қоң бітсе ер жігітті аздырар жауыңның сыққан найзасынан досыңның шерткен саусағы ауыр таң атқанда талпынбасаң кеш батқанда алқынарсың біреуге жиіркенішті қараған адамның жанарында нұр жүрегінде жылулық болмайды қазіргі заманда ақ көңіл болу сән емес Ақ көңіл адам қудың қалтасын өсекшінің аузын толтырады ашулы кезде шешім қабылдаудан қуанышты сәтте уәде беруден сақтан қысқа сөйле аз сұра тез кет арамдық жасаған адамның өмірі алаңдау мен өтеді бір байдың байлығы екінші байдың ұйқысын қашырады жаманның кесапаты тірісінде жақсының шарапаты өлгеннен кейін де тиіп жатады ұрпағы бар адам алаңсыз өледі жалғызбас жанды көршісі көмеді баланың да баласы бар бірі бағың бірі сорың өзің осал болсаң да ұрпағың ұлы болсын қыз кетеді жиен келіп тұрады келін қолда бірақ ұлыңды бөліп тұрады екі тентек таныспай жатып ұрса кетеді екі қу сөйлеспей жатып ұғыса кетеді данышпандар өз ғасырында туады өзге ғасырда әйгілі болады аз сөйлер де көп тыңдар хас асылдың баласы өлімнің қақпайтын есігі өсектің кірмейтін тесігі жоқ бақ қонады ұл таңдап қонақ қонар үй таңдап болымы жоқ бозбала бейнеттен қашар бұл тыңдап ел адамымен сөйлессең ауыл аймағын айтады қала адамымен сөйлессең үйіндегі жиған тергенін айтады қыр адамымен сөйлессең бота мен тайлағын айтады ал тексізбен сөйлессең қайдағы жайдағыны аузына келгенін айтады адамның санасы қаншалықты төмен болса ол мұрнын соншалықты аспанға көтереді